Армысыздар, ару қаланың тұрғындары, қымбатты достар. Бүгін сәуір айының 3-ші жұлдызы, яғни күн жұма. Жұма күндеріңіз мүбәрәк болсын деп отырып, біздер бағдарламамызды бастаймыз. Сіздермен бірге алдағы уақытта бірге болатын мен Жадыра Жандарбекқызы. Басталған күндеріңіз сәтті болсын деген тілекпен хабарымызды одан әрмен жалғастырамыз. Ірімшік бірінші дүниежүзілік соғысқа дейін Швейцария елінде пайда болған. Ірімшікті көп ұнатады, алайда ол туралы аса көп біле бермейді. Ірімшіктер сүт өнімдерінің бірі болғандықтан, оның құрамында амин қышқылдары, дәрумендер, кальций мен ақуыз кездеседі. Өңдірген кезде ірімшікке құрғақ сүт, май, кілегей қосады. Сондай-ақ ірімшік қатайып қалмас үшін аталған тағамдардан бірден оған еріткіш тұздар қосады. Кәдімгі қатты ірімшіктерге қарағанда ерітілген ірімшіктердің құрамында холестерин аз, әрі ол ағзаға тез сіңеді. Ірімшіктер тырнақ, шаш, сүйектің мықты болуына ықпал етеді. А, Д, Е дәрумендеріне бай ірімшіктер ас қорыту мен қан айналым жүйесі жұмысына оң әсерін тигізеді. Сондай-ақ ерітілген ірімшіктер ауыз қуысында жағымсыз иістің болмауына жол береді екен. Қатты ірімшіктерге қарағанда ерітілген ірімшіктер көп уақытқа дейін дәмін жоғалтып бұзылмайды. Артық тұстарымен қатар ірімшіктердің кем кетіктері де бар. Ірімшіктерге өндірушілер мөлшерден тыс натрий қосады. Өз кезегінде ол қан қысымы төмен я жоғары, жүрек пен бұлшықет ауруларына шалдыққан жандарға өте қауіпті. Ірімшік құрамындағы еріткіш тұздар тері ауруларына, аллергияның пайда болуына жол ашады. Диетолог мамандар асқазан ауруына шалдыққан жандарға ірімшіктерді мүлдем пайдалануға кеңес береді. Сондай-ақ ірімшік семіздікке жол береді екен. Сондықтан да артық салмақ қоспас үшін оны қажетті мөлшерден тыс пайдаланбаған абзал. Ірімшікті кішкентай балалар, жасөспірімдер және аяғы ауыр келіншектердің ас мәзіріне көптеп қосқаны жөн. Ірімшік сатып алмас бұрын біріншіден оның бағасына қарап алыңыз. Себебі сапалы ірімшіктер еш уақытта арзан бағамен сатылмайды. Арзан бағамен сатып жатқан ірімшіктердің сапасы нашар, немесе оның жарамдылық мерзімі өтіп кеткен деген сөз. Екіншіден ірімшіктің құрамына назар аударып, мұқият оқып шығыңыз. Егер оның құрамында өсімдік майлары кездессе, бұл өнімнің сапасы өте нашар, әрі еш талаптарға сай келмейді деген сөз. Таңмен таласа оянған көрермендерімізге біздер тағы да қайырлы таң дей отырып, бағдарламамызды одан әрмен жалғастырамыз. Галстук заманауи еркектің гардеробындағы ең сәнді аксессуарлардың бірі. Олардың бүгінде көптеген үлгілері бар. Соның бірі көбелек галстук. Талғамен таңдалған көбелек ерлер костюмін толықтырып, еркектің жігіттік бейнесін аша түседі. Көбелек сарбаздықтың белгісі. Ия, көбелек түріндегі ерлер галстугы бастапқыда қарапайым мойын шарфы ретінде пайдаланған, ал қазір бұл тек сәндік мақсатта тағылады. Әдетте көбелек галстукты смокингпен немесе фракпен тағады. Ерлер дресс-кодында black tie және white tie деген ұғым бар. Яғни black tie смокинг ақ жейде және қара көбелектен құралған комплексті, ал white tie жилетті фрак ақ жейде және көбелектен құралатын комплексті меңзейді. Ал смокингсіз көбелек тағу дұрыс деп есептелінбейді. Тағы бір айта кетерлік нәрсе, көбелек бойынша жаға шетінен асып кетпеуі тиіс. Көбелек галстукты қалай таңдау керек? Бүгінде қолмен түймеленетін дайын көбелектер жиі пайдаланылады. Костюмге сай галстук оны таңдағанда қай жерде киетіндігіңіз туралы бастапқыда ойланыңыз. Аса салтанатты жағдайларға сапалы жібектен тігілген қара классикалық галстук жарайды. Ал шығармашылық кештерге қошқыл қызыл және қошқыл көк реңкті көбелек таңдаңыз. Көбелектің матасын жыл мезгіліне сай етіп таңдаған абзал. Мәселен, жазда жұқа маталардан тігілген галстуктар жарай береді. Ал қалың маталар қыс мезгіліне жарасымды. Және бір ескеру керек нәрсе мынау. Көбелек галстуктың фактурасы костюм атасының фактурасына сай болуы қажет. Көбелек галстук ерлердің сәнінен ешқашан алыстамайды. Тағы да қайырлы таң ару қаланың тұрғындары. Ал біздің келесі бейнесюжетіміз сіздерге арналады. Қалалық ардагер клубы 2009 жылы мамыр айында ұлы жеңістің 65 жылдығына орай құрылған. Міне биыл ашылғанына да 5 жыл толмақ. Клубтың мақсаты қариялардың әлеуметтік әл-ауқатын жақсартуға, қоғамның назарын аударып, рухани талабын қанағаттандыру, құрметтеу мен қамқорлау сынды ұлттық дәстүрімізді күшейту болып табылады. Мұнда көп ұлтты, көп балалы аруаналар вокалдық тобы, ақсақалдардан құралған ағалар әуені вокалдық тобы, нарын сазы вокалдық тобы, сондай-ақ қыз-келіншектерден құралған тұмар мен
Симай тобы бар. Ардагер клубы осы қазыналық қарттарымыздың басын қосып, әңгіме дүкен құратын, жиын өткізіп, күрделі мәселелерді шешетін, мерекелік шаралар өткізуге дайындық жасайтын бірден бір орын. Өркениетті ел өнері мен мәдениетін қолдаған деп елбасымыз айтқандай, біздің клубымыз 2009 жылы жаңағы бүкіл қалалық ардагерлердің қолдауымен, қалалық ардагерлер кеңесінің қолдауымен ашылған болатын. Содан бері қарай өздерінің қызметін атқарып келе жатыр. Енді клубымыз жоспар бойынша қызмет жасайды. Жаңағы ардагерлеріміздің бастарын қосып, жаңағы жиын өткізетін, кездесулерін өткізетін, әр аудан ардагерлерінің кездесу өткізетін және осында клубымыздағы үйірмелердің өздерінің өнерлерін шыңдап, жаңа қолөнер бұйымдарын шеберліктерін ортаға салып отыратын орындар деп айтуға болады. Бүгін біздер осы ардагер клубының жанынан құрылған нарын сазы вокалдық тобына тоқталатын боламыз. Ұлттық аспаптардың құлағында ойнап, құрақ-құрап, жіп иіріп, түрлі өнерді бойларына дарытып дағдыланған әжелеріміз бүгінде ұлттық салт-дәстүрімізді насихаттаушылар. Біздердің тобымыз нарын сазы деп аталады. Біздер бұл топты бір жылда болған жоқ құрғанымызға. Көбі зейнеткер әжелер, апалар, бәрі де өзінің заманында ұстаз болған, жұмыс жасаған белгілі азаматшалар. Осы мен өзім зейнеткермін, өзім мұғалімін, музыкадан сабақ бердім көп жыл бойы. Сондықтан осы үйде отырған әжелерді жинап, нарын сазы деп топ қойып, он шақты мүшеміз бар. Біздің әжелеріміз немере бақса да үйде осындай қол өнерімен айналысады. Қол өнері дейтініміз міне жаңағы бисер тоқиды, мынандай тоқымалардан жасайды, кесте төгеді. Осы ертедегі мұтқалған дәстүрдің бәрін жастарымыз білсе екен дейміз, осыларды біліп жүрсе екен дейміз. Қанша жасқа келсе де адам өнерлі болса, өзінің жастарға айтатын ұлағатты сөзі болатын болса өлмейді. Көріп отырғандарыңыздай, нарын сазының өнерлі әжелері кезінде ұлағатты ұстаздар, аға оқытушылар, дәрігер болған, еліне елеулі азаматшалар. Бүгінде олар ұл қыз бағып, немере өсіріп, зейнетте болса да үйде отырмай, ұмыт бола бастаған қара өлеңдермен халықты сусындатып, салт-дәстүрді паш етіп, еңбектерінің жемісін көріп отырған абзал жандар. Көңілді көтермесе кірбасады. Жақсының кеуделері алтын сандық, сандықты кір болмаса кім ашады. Барша Орал халқына тағы да қайлы таң дей отырып, біздер бағдарламамыздың келесі бейнеүзігіне арнаймыз. Естеріңізде болса, сіздерге 19-шы ғасырдың басында ағылшын өнертапқышы Джон Уолкердің дүниеге сіріңкені қалай алып келгендігі туралы азды көпті ақпарат берген болатынбыз. Қолданыстағы заттарымыз қалай пайда болды және оны кім ойлап тапты екен деген сауалдар баршамызды мазалайтыны анық. Осыған орай, біз бүгін оттықтың қалай пайда болғандығы жайында сөз етеміз. Бұл туындыны сіріңкеге дейін 4 жыл бұрын неміс химигі Юган Вольфаген Дюбернейер 1823 жылы ойлап тапқан. Ол мырыш пен күкірт қышқылы қосылып, сутегінің бөлінуі және кремний орнына ұсақ бөлшектелген ақ алтын мен оның химиялық қасиеттері реакциясының негізінде жасаған. Мұндай оттықтардың күшті жарылысқа икемді болу себебінен кейін спирт, керосин, бензинге әртүрлі материалдардан ұшқын шашырайтындай қылып алмастырған. Оттықты газ толтыратын заманауи оттықтарды жасауда кремний қолданылмайды.
бірақ кремний деп отырған элементіміз магний, темір, мыс, церий, лантаннан тұрады екен. 1829 жылға қарай оттықтың 20 мың түрі шығарылған. Әйткенмен бұл шақпақтарды қазіргі күні пайдалануға рұқсат жоқ болар еді. Өйткені олар өте қауіпті болатын. Ал 19-шы ғасырда оттықтың басқа түрлері пайда бола бастады. Көпшілігінде шақпақты дөңгелегенше икелеу нәтижесінде пайда болған оттықтың алауы сіріңкеге қарағанда айтарлықтай көрінбейді. Сол себепті бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде көптеп шығарылған. Қайырлы таң бағдарламасы сіздермен бірге. Әр адам атқан таңынан қуаныш, сәттілік, жақсылық күтетіні белгілі. Ендеше бүгінгі күндеріңіз қуанышқа толғай. Көп адамдар қырсабын өткеннің сарқыншағы, жетілдірілген жуғыш құралдар жоқ кезде ойлап табылған деп ойлайды. Алайда нағыз әйелдер қырсабының артықшылығын жақсы түсінеді. Міне сондықтан да ол бүгінгі күні де үлкен сұранысқа ие. Бала кезімізден үйреншікті және жақсы таныс қырсабын көптеген пайдалы қасиеттерге ие. Тұрмыста ғана қолданылып қоймай, косметологиялық мақсатта да, тіпті емдеу үшін де қолданылады. Таза табиғи шикізаттан жасалынған қырсабының қасиеттері көп. Біріншіден табиғи және экологиялық таза өнім. Қатты кірсабын майлы қышқылдардың натрий тұздары болып табылады және өсімдік майлары мен қолдану кезінде оның тұтынушылық қасиеттерін жақсартатын жоғары сапалы арнайы қоспалардан дайындалады. Кірсабын сілтілік балансқа ие, соның арқасында тіпті қатты сіңген кірлерді де кетіре алады. Салқын суда да, ыстық суда да жууға болады. Жүннен тоқылған бұйымдарды кірсабынмен жуу пайдалы екені анықталған. Олар үлпілдек әрі жұмсақ бола түседі. Кірсабының бактерияға қарсы қасиетке ие екені дәлелденген. Ол медицинада антисептиктер ретінде қолданылады және өндірістік үй-жайларды тазалау кезінде таптырмайтын құрал. Сондай-ақ адам үшін толық зиянсыз, себебі тек қана табиғи құрамдас бөліктерден тұрады. Ол аллергия тудырмайды, тіпті жас балалардың киімдерін жууға болады және теріні тітіркендіргіш әсері жоқ. Міне кір сабынның пайдалы тұстары өте көп. Әрбір арайлы таң баршаңыздың шаңырақтарыңызға толайым табыстар мен жақсылықтар тілей отырып, біздер бағдарламамызды одан әрмен жалғастырамыз. Достар, ақшасыз бір қадам аттай алмайтынымыз ақиқат қой. Алайда көбіне ақшаны үнемдеп ұстай алмау кесірінен қиындыққа тап болып жатамыз. Теңге тиыннан құралады демекші, аз ақшаны ұстай білуге де өз-өзімізді үйретейік. Осы орайда ақшаны қалай үнемдеп ұстауға болатыны туралы бірнеше кеңес беріп өтпекпіз. Алдымен түртіп алып отырыңыз, яғни кез келген затты сатып алғанда жазып отыратын кітапша арнаңыз. Тіпті жолыңызға кеткен 60 тиынды да түртіп алыңыз. Аптаның не айдың соңында кітапша ашып қараңыз, бұл өз-өзіңізге есеп беруді үйретер. Кейін босқа кеткен ақшаңызға ішіңіз күйіп, ақшаны үнемдеуге дағдылана бастайсыз. Су мен қуат көзін үнемдеңіз, яғни жуынуға кем дегенде 3 минут кетеді. Осы уақыт ішінде крандағы қанша су бостан босқа ағып кететініне назар салыңыз. Тіс шайғанда кранды тыйып қойыңыз. Керек кезде ғана кранды ағытып тұруға үйреніңіз. Краныңыз бұзыла бастаса дереу жөндетуге асығыңыз. Себебі кран бұзылғанда көп су текке ағып кетеді. Түнде жатарда бөлмелерді аралап, жарықтың сөнгенін қадағалаңыз. Жарықты жағып қойып ұйықтап кететін кездер әлбетте аз емес. Міне дәл осы сәттер қалтаңызды жаймен жұқарта алады. Сондай-ақ қуат көзін керек ететін заттарды пайдаланғанда да мұқият болыңыз. Мысалы, үтіктеп отырғанда телефон шырылдаса, үтікті суырып барып телефонға жүгіргеніңіз абзал. Тамақ сатып алғанда зерттеушілердің айтуынша, әлемдегі адамдардың басым көпшілігі тамақты тоңазытқышқа сақтап қойып, кейін оны пайдаланбай-ақ лақтыра салады екен. Пайдасыз болып қалған соң лақтырмағанда қайтсын. Яғни көп тамақ сатып алған соң азық таусылғанша сақталып тұрған тамақтар жеуге жарамсыз болып қалады. Мысалы, қарапайым картопты көп етіп алсаңыз, мүшектің астына қалып қойған картоптар күн өткен сайын шірей береді. Кейін оны пайдаланбай-ақ лақтыруға тура келеді. Сондықтан тамақ сатып алғанда өте ұқыпты болыңыз. Достар, ал сіздердің ойларыңызша ақшаны қалай үнемдеген дұрыс? Әр шаңырақты қуанышқа бөлер жақсылық көбейсін деген ниетпен келесі бейнесюжетті өздеріңізге арнаймыз.
Қыздар макияжға көп көңіл бөледі. Косметика таңдауға тіпті көп уақыт жұмсайды. Талапты алайық. Мысалы, талап таңдауға дұрыстап кірсеңіз, біраз мәселелер туындайтынын байқайсыз. Ең алғашқы талаптар археологтар жүргізген қазба жұмыстары кезінде табылған. Олар өсімдіктің іші бос сабағынан жасалған. Сабақтың іші жануар майымен араластырылған, бояғыш заттармен толтырылған. Талаптың тарихына үңілсек, оны әр кестек әйелдер пайдаланбаған. Мысалы, 18-ші ғасырда талап тек ер адамдарға қажет болған. Бұдан бір ғасырдан кейін талапты актрисалар пайдалана бастайды. Кино пайда болғаннан кейін ерекше боялған ерін сәнге айналды. Еріндерге әртүрлі атаулар берілген. Раушангүл, Гүлшанаға, ара тістеген қансорғыш еріндер, аңшы садағы тағы басқан. 20-ші ғасырдың 20-40 жылдарында әйелдер ауыздарын кішірек етіп көрсету мақсатында еріндерінің шетіне дейін толық боямайтын. Ал 50-ші жылдарда әйелдер түрімен түсі табиғи болып келетін талаптарға көбірек мән бере бастаған. Бүгінде талаптың қандай түрлері болады? Олардың ылғалдандырушы талап түрлері болады. Мұндай талапты ерін ылғалды көп мөлшерде қажет ететін көктем және жаз мезгілдерінде жағыңыз. Себебі ол қабыршақтанудың алдын алады және күннің көзінің тікелей сәулесінің әсерінен қорғайды. Ылғалдандырушы талаптың тағы бір аты атласты талап. Оның құрамына какао, авокадо, күнбағыс және кокос майлары кіреді. Ал негізін минералды және өсімдіктен жасалған заттар құрайды. Қоректендіруші далап, бұл далап ылғалдандырушы далап сияқты жылтырамайды. Күңгірттілігімен және байқалмайтын жылтырымен ерекшеленеді. Бұл оның құрамында бояғыш және өсімдіктен жасалған заттардан басқа опаның да бар болуына байланысты. Бұл далапты қыс мезгілінде пайдаланған дұрыс. Себебі ол ерінді шытынаудан қорғайды. Бір кемшілігі жайылып кететіндігі. Далап жайылып кетпес үшін оны жағар алдында пішінді айқындайтын карандашты пайдаланыңыз. Берік далап. Атына қарап бұл далаптың артықшылығын білуге болады. Егер сізге бокал мен киімде құрбыларыңыздың бетінде талаптың ізі қалып қоятындығы ұнамаса, онда дәл осы берік талапты пайдаланыңыз. Оның әрекет ету уақыты 8 сағаттан 24 сағатқа дейін жалғасады. Гигиеналық талап еріңізді құрғақтықтан, шытынаудан және күн көзінің әсерінен қорғайтын талап, қажет болса ойланбастан осы талапты таңдаңыз. Бұл талап күз мезгіліне, қыс мезгіліне өтер кезде көп қолданылады. Құрамына қоректендіруші және жұмсартушы заттар, майлар, дәрумендер кіреді. Бұл талап түссіз, бірақ өте пайдалы. Жылтыр талап бұл талаптың құрамында да дәрумендер мен өсімдік майлары бар. Майдың үлесі көбірек болғандықтан тез кетіп қалады және қанық реңк бермейді. Алайда соңғы кездері бұл талаптың пайдасына емес, түсіне көп көңіл бөлініп жүр. Сол себепті косметикалық дүкендерден әртүрлі қанық түстегі жылтыр талап табуға болады. Жылтыр талап макияжды табиғи етіп көрсетеді. Ел тыныш, туған жер аман болып, әр таңымыз тек қана шат көңіл, бақыт пен береке сыйласын. Ал біз сіздермен дүйсенбіге дейін қоштасамыз. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін ағайын.